Армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар, студияда Жарқын Аспандияр қызалды мен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Шахармызда Қазақстан мәслихаттарына 30 жыл толуына орай салтанатты шара өтті. Шарада кімдер марапатталды, бүгін мен Айым ғалым қызы бірер минуттан соң баяндаймын. Президент биылғы жолдауында ғалымдардың ғылыми жұмыстарын өндірісте қолдану қажеттігін айтқан болатын. Қарағандылық ғалымдар цифрлық технологияларды тәжірибеден өткізіп жатыр. Шахармызда әскерге шақырушыларды шығарып салу салтанатты рәсімі қалай өтті. Биыл өңірімізден қанша адам әскерге шақырылды, бұл туралы толығырақ мен Аружан Ерланқызы баяндаймын. Қарқаралы ауданында дала өртінің салдары әлі де анықталып жатыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Саят Мусин шаруашылықтарды аралады. Ал облыс әкімі Ермағанбет Бөлікбаев зардап шеккен өрт сөндірушілердің жағдайын білу үшін ауруханаға барды. Аймақ басшысы дала өртімен күрескен құтқарушылармен тілдесіп қайтты. Ермағанбет Бөлікбаев көрсеткен табандылық пен қызметке адалдықтар үшін алғысын білдірді. Еске салсақ, 6 қазанда басталған тілсіз жау салдарынан бір адам қаза тауып, бесеуі зардап шеккен болатын. Қазір екі науқас интенсивті терапия бөлімінде ем алып жатыр. Дәрігерлер оларды тиісті бақылауда ұстап отыр. Сондай-ақ билік шаруа қожалықтар мен кәсіпкерлерге келтірілген шығындар өтелетін атап өтті. Бұл шешім күшіне енгеннен кейін тиісті комиссия жұмысқа кіріседі. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы зардап шеккен 11 қыстаққа барып фермерлермен кездесті. Ауылда жаңа 300 тонна шөп жанып кеткенін енді фактісін дәлелдеп көзбен көрдік. Әрине өте ауыр, бірақ енді дегенмен әрі қарай өмір осымен тоқтамайды, әрі қарай жылжып жатыр. Енді жан жақты көмек көрсетіліп жатыр қазірден бастап. Жалпы қызыл жалынды сөндіру жұмыстары жерісті және әуе көлігімен жүргізілді. 5 ұшақ өрт ошақтарына 62 рет жалпы көлемі 112 тонна су төкті. Тілсіз жаумен күресуге 600-ден астам адам мен 93 бірлік техника және 3 дрон аппараты жұмылдырылды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жергілікті билік органдары мемлекеттік басқаруда маңызды рөл атқарады. Азаматтарға барынша қоғамдағы маңызды мәселелер бойынша көмек көрсетіп, оларды шешумен айналысады. Еліміздегі мәслихаттардың құрылғанына биыл 30 жыл толып отыр. Осыған орай қаламызда салтанатты жиын өтті. Ең бастысы Қазақстан азаматы. Сайлаушылардың мүддесін қорғау халық. Биыл Қазақстанда жергілікті өкілді органдар мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл. 1993 жылы 10 наурызда Қазақстан Республикасындағы жергілікті өкілді және атқарушы органдар туралы заңы бекітілді. Ал 1994 жылдан бастап мәслихаттар өз жұмысын бастады. Әрине, алдыңғы толқын, аға буын, осы тұрған сіздердің үлестеріңіз өте зор. Сондықтан да, құрметті депутаттар, бүгінгіне мақтаншы айтам, Қарағанды қаласының мәслихаты өзіне жүктелген борышын абыроймен әр шақырылған мәслихаттың депутаттары орындады деп. Депутаттың миссиясы ерекше. Өйткені ол нұрлы білім болу керек. Халықтың мұң-мұқтажын көтеріп оны шешу үшін. Әрине жыл жүрек керек. Өйткені халықтың өкілі болғаннан кейін үлкен жауапкершілікпен сезініп, әр қадамды басуға оны шешу үшін залды жақсы білу керек. Салтанатты жиында құттықтау сөздер айтылып, қаламыздың әлеуметтік экономикалық дамуына қосқан үлесі мен мінсіз еңбегі үшін Қарағанды облысының және қаласының құрмет грамотасымен облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапаттау рәсімі өтті. 30 жыл ішінде Қарағанды қалалық мәслихаттың үлкен жол өтті. Дәстүр мен тарих қалыптасты. Бай тәжірибе жинақталды. Маңызды нәтиженің бірі бүгінгі күні өкілетті билік және атқарушы билік бірге біріккен күш жігерінің арқасында қалада тұрақты экономикалық және қоғамдық жағдай сақталуда. Барлық әріптестерімізге Қарағанды қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына зор үлес қосқаны үшін алғыс айтамыз.
Бұл жергілікті билік органдары мерекесімен қатар сүйікті қаламыздың 90 жылдық мерейтой тойлануда. Шараға барлық 8 шақырылым депутаттары, қоғам белсенділері қатысты. 30 жылда жасалған игі істер жайлы сөз қозғалып, болашаққа деген нақты бағдар қолға алыну керек деп жиналғандар атап өтті. Айым ғалым қызы Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Парламент мәжілісінің бір топ депутаты Қазақстан Республикасы үкіметі жанынан техногенді қауіпсіздік агенттігін құруды ұсынып отыр. Халық қалауларын айтуынша, елде өнеркәсіпті қауіпсіздік жүйесінде келеңсіз жағдай қалыптасқан. Қазақстанда өнеркәсіптік қауіпсіздікке жүйелі бақылау жүргізілмейді. Бұл жиі орын алатын апаттарға келеді. Депутат Арман Қалықов азаматтық қорғау туралы салалық заңда өнеркәсіптік қауіпсіздік жүйесі деген ұғымның әлі жоқ екенін айтады. Тек бақылау мен қадағалау бар дейді ол. К объектам под контрольным системе промышленной безопасности добавили социальную инфраструктуру. Өнеркәсіптік қауіпсіздік жүйесімен бақыланатын нысандарға әлеуметтік инфрақұрылым, оның ішінде жедел сатылар, үй қазандықтары, балалар ойын алаңдары мен аттракциондар қосылды. Ал жергілікті атқарушы органдардың жауапкершілігінің заңнамалық тетігі және Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігімен өзара іс-қимылы әлі де анықталмады. Депутаттың айтуынша, кәсіпорындарда жазатайым оқиғалар жиілеп барады. Оларды тексеру үшін үкіметтік комиссиялар құрылады. Құрамына жоғары кәсіби мамандар кіруі керек, бірақ үздіксіз реформация мен қайта құрулардың есебінен ондай мамандар жоқтың қасы. Также в МЧС Республики Казахстан создан комитет по предотвращению природных и техногенных катастроф. Сондай Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігі табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу комитетін құрды. Дегенмен басқа комитеттердің функционалдығына төтенше жағдайлардың алдын алу да кіреді. Яғни біз бұл жаңа мемлекеттік органның функционалдық міндеттерін көрмейміз және оның кәсіби құрамын мүлде түсінбейміз. Қазір біліктілік талаптары ескерілмей, жұмысқа қабылданған мемлекеттік инспекторлар кәсіпкерлерді бақылауға келіп, тексеру актісіне сәйкес кіммен және қалай жасалғаны белгісіз, ұлттық ғылыми әдістемелік базаның болмауына байланысты сараптама жүргізіп жатыр. Жоғарыда көрсетілген мәселеге орай депутаттар өмірлік циклдің барлық кезеңдерінде технологиялық нысандарды бақылау және қадағалау функцияларын үкіметтің тікелей бақылауында болатын тәуелсіз технологиялық қауіпсіздік агенттігін құруды ұсынып отыр. Айым ғалым қызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соңғы жылдары цифрландыру және автоматтандыру технологиялары көптеген салаларда қолданылады. Бұл тұрғыда энергетика және өнеркәсіпте қауіпсіздік пен тиімділікті қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін инновациялық жүйелер ерекше маңызға ие. Президент биылғы жолдауында ғалымдардың ғылыми жұмыста жүргізуіне мүмкіндік жасап, оны өндірісте қолдану қажеттігін атап өткен. Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университетінің оқытушылары грантты қаржыландыру бойынша ғылыми жоба. В Монголии снега мало, зато ветра сильные, очень сильные ветра по сравнению с Казахстаном. А у нас наоборот, ветры не такие сильные, зато снежные зимы. Снег не накапливается. Поэтому здесь у нас уклон такой выше. Само, будем так, исторически все из опыта изучили монгольские юрты, киргизские, казахские. Мы пришли именно именно к такой пропорции, как у нас казахстанская, да. То есть вот это размер и вот это определенное соотношение. Бүгінде ғалымдар энергетикалық технологияны зерттеу үстінде. Мұндағы тың жоба күн мен желдің мүмкіндігін бірдей қарастыратын гибридті мобильді генератор. Оның биіктігі 5 метр, диаметрі 5 метр. Бұл жоба мыңдаған жылдар бойы тәжірибеден өткен киіз үйдің үлгісінде жасалған. Уықтардың орнында күн панельдері тұрады. Оның көлеңке жағына айна орналастырылады. Мобильді генератор жиналмалы 1000 киловатт тоқ береді. А у нас в Казахстане средняя годовая скорость от 4 до 6 метров в секунду. Қазақстанда желдің екпіні секундына 4-6 метр орташа деңгейде. Бұл технология осы өзіміздің табиғатқа арналған. Ең бастысы, мобильді генератор 2 жыл бойы далада 20-дан астам боран дауылдарда еш бүлінбей тұрды. Генератор бос айналғанның өзінде 10% жылу бөледі. Мұның ерекшелігі жауын шашын, дауыл, шаң, ештеңе әсер етпейді.
Сонымен қатар, қазіргі таңда автомат жүйе кәсіпорындарда жиі қолданылады. Әсіресе шахтада, зауыт фабрикаларда. Бұл жүйеде мамандар интернет арқылы қашықтан басқарады. Заттарды қажетті орынға адамның қатысуынсыз автомат жеделері де өз жеткізеді және сұрыптайды. Ал есептеу мониторингі есебін көрсетіп отырады. Конвейерлік автоматты жүйе бүгінде қолданыста бар. Дегенмен оны зерттеп жетілдіре беру қажет. Мұнда 4.0 технологиясы қарастырылған. Бұл жоба бойынша біз болашақ мамандарды дайындаймыз. Олар мұны жетекшілерінің көмегімен өздері құрастырып, өздері жүргізеді. Мұнда математикалық, физикалық есептеулер мен математикалық инженерлік әдістер қолданылады. Бұл ұжымдық жұмыс. Конвейер аудиторияға кіреберісте орнатылған двигательге қосылады. Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университетінің ғалымдары ғылыми жобалар кәсіпорындарға ұсынады, мемлекеттік гранттарға қатысады. Қазіргі таңда өнеркәсіптермен бірлесе жұмыс атқарып жатыр. Сонымен қатар болашақ инженерлермен бірге бұл құрылғыларды бірге жасап, кәсіби өнертапқыштарды дайындайды. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шағарымыздың қоғамдық көліктеріне бейне камералар орнатылды. Оракул бағдарламалық кешені автобустардың жол жүру ережелерін сақтауға ықпал етеді. Полицейлердің мәліметіне сүйенсе, елімізде жыл басынан бері жол көлік апаты көбейе түскен. Биылғы жылдың басынан Қарағанды облысында 630 жол көлік оқиғасы тіркеліп, оның ішінде 117 адам қаза тауып, 844-ті жарақат алған. Қайғылы жағдайлар жүргізушілердің жол жүру ережелерін сақтамағанынан болады, дейді мамандар. Ал оракул құрылғысы қала ішіндегі тәртіпті сақтауға және өрескел ереже бұзушылықты қадағалауға бағытталған. Қарағанды облысының полиция департаменті қазір жұмыстарды жасап жатыр, соның ішінде бізде оракул жасырын автокөліктерінге орналасқан 16 августтан бастап жүр. Және бүгіннен бастап біз сол программный комплекс оракулды қоғамдық автобустарға орналастырып, солар әкімшілік құқықты анықтайтын болады. Оракул кешенді құрылғысы қазір қазақ тілінде сынақ режимінде. Кейінірек ол толығымен іске қосылмақ. Бүгінде Арго жаяу жүргінші, еркін патруль сынды жобалар жұмыс істеп тұр. Жалпы Қарағанды облысында жол қозғалыс ережелерін бұзушылығын анықтайтын 180 кешенді бағдарлама бар. Бұл іс-шаралардың барлығы айыппұл салу үшін емес, тұрғындардың қауіпсіздігін сақтау үшін қолданылады, дейді тәртіп сақшылары. Ақгүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 7 қазаннан бастап мал ұрлығын алдын алу мақсатында блокпостар жұмысын бастады. Күзде халық соғым сойып қысқа ғамданады. Осыған орай жергілікті мекендерде барымталаудың саны өсуде, дейді тәртіп сақшылары. Аталған жұмыстарға 90-ға жуық полиция қызметкері жұмылдырылған. Қарағанды қаласының аумағында 4 блокпост қойылған. Бүгінде республикалық маңызы бар 3 жол және жергілікті маңызы бар 1 тас жолдар жабылды. Өткізіліп отырған жұмысқа ауыл шаруашылық басқармасынан 5 маман жұмылдырылған. Ұрланған мал етін тексеретін 19 мобильді топ құрылған. Бүгінгі қоғамда мал ұрлығы өзекті мәселелерге айналып отыр. Әсіресе мал ұрлығы күздік соғым уақытында көбейіп отыр. Бұл 42 айындағы мал ұрлығы фактілермен расталады. Сонымен қатар қазір Қарағанды қаласы бойынша өзіміз 4 бекет орнатқан болатымыз. Күшейтілген жұмысқа ауыстық. Және де криминалдық полиция бөлімінің қызметкерлері, учаскелік полиция инспекторы қызметкерлері, сонымен қатар патрульдік полиция қызметкерлері бірігіп жұмылдырылып, жаңағыдай күшейтілген жұмыс жасап жатыр. Бүгінде 35 ет тасымалдаушы көлік тексерілді. Оның ішінде ет өнімін ветеринария керекті анықтамасынсыз тасымалдаған үшін 2 құқық бұзушылық анықталған. Блокпостарда 85 полиция қызметкерлері жұмыс жасауда. Бүгінде 15 ет өнімдерін сатып алу және өткізу орындары пысықталды. Айта кетсек, аталған жұмыстар 20 желтоқсанға дейін жалғасады. Ақгүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Биыл әскер қатары 30-дан астам қарағандылық жас сарбазбен толықты. Шаһарымызда әскерге шақырушыларды шығарып салу салтанатты рәсімі өтті. Толырақ тілші тарқатсын.
Сарбаздарды шығарып салуға келген атаналардың жүздерінде мақтаныш пен толқу байқалды. Олар ұлдарының шекарашылар қатарына қосылып, нағыз ер азамат болып қалыптасуларына тілек білдірді. Бұл рәсім жас сарбаздардың отан сүйгіштік рухын күшейтіп, олардың өз борышын терең сезінуіне септігін тигізді, дейді ұйымдастырушылар. Әскерге жол тартқандардың қатарында Никита Сараев та бар. Ол отан алдындағы борышын өтеуге өз еркімен келген. Я из города Шахтинска. Мен Шахтинска қаласынан өз еркіммен қызмет етуге келдім. Өйткені достарымның көбі әскерде қызмет етті. Ал мен бұл уақытта оқу оқыдым. Бірақ іштей барғым келіп жүрген азаматтық борышты өтеу біздің парызымыз деп ойлаймын. Дәл қазір әскерге шақырушыларды шығарып салу салтанатты рәсімі өтті. Аталмыш іс-шара кезінде әскери техника, құрал-жарақтар және арнайы киім үлгілері көрсетілді. Сонымен қатар іс-шара соңында әскерге шақырушыларға арналған арнайы естелік сыйлықтар табыс етілді. Жас сарбаздар үшін мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Салтанатты шығарып салу рәсімі әскери оркестрдің концерттік бағдарламасымен және арнайы оқу-жаттығу көрінісімен жалғасты. Құрметті қарағандылықтар, бүгінде жас сарбаздарымыз Қазақстан Республикасының қарулы күштерін сабына аттануда. Бүгінде Астана қаласы 36 ерекше мақсаттағы әскери бригадасына қарағандылық 32 сарбаз жоспарлануда. Сарбаздарымызға тек қана амандық, жолдары ашық, әр азаматтық қасиетті борышын өтеуге тілектеспіз. Бүгінгі біздің жас сарбаздар әскер қатарына бара жатқан жас өрендерге жол болсын деп айтуға осында шақырумен келіп тұрмын. Біріншіден енді көп сөз айтпай қойын, біріншіден айтарым, осы жастар ойдағыда өздерінің отан алдындағы парызын орындап, аман есен ата-аналарына келу тілектеспін. Оларға айтам, жаңа сөйлескенде, ешқашан ұмытпаңдар, сендерді үйде аналарың, әкелерің күтіп отыр біріншіден. Одан кейін тапсырыс, әскери құралдар мен техникаларды білікті игеріп, білікті маман болып қайтуды тілектеспін. Бұл шығарып салу рәсімі мерекелік іс-шара ғана емес, сондай-ақ жас сарбаздардың отан алдындағы борышын өтеуге толық дайын екендіктерін дәлелдейтін маңызды оқиға. Айта кетсек, күз 2024 әскерге шақыру науқаны аясында әскери қызметке аттанушыларды салтанатты шығарып салу іс-шаралары еліміз бойынша ұйымдастырылып жатыр. Аружан Ерланқызы, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық сарырқа хоккейшілері Рудныйлық Горнякпен өткізген екіншін матчта тағы да алға шықты. Алайда оғыландарымыздың женісі қосымша уақытта, яғни бөліктер сериясында ғана анықталды. Горняк хоккейшілер мұзайдыңға алдын қойындағы есесін қайтаруға шықты. Бірінші кезең алғашқы минуттардан тегеуірінде шабуылдармен басталды. Дегенмен осы кезеңнің соңында қонақтар ұтымды сәтті пайдаланып, алғаш рет есеп ашты. Тепе-теңдікті қалпына келтіру үшін қарағандылықтар барын салғанымен, екінші кезеңнің жартысына дейін Рудныйлықтар қорғанысқа берік болды. Бірақ Александр Пелевин Горняк қақпасына бір шайбаны енгізді. Бірінші матчтағы сияқты командалар негізгі уақытта жеңімпаз тағы да анықтай алмады. Қосымша уақытта еш өзгеріссіз қалды. Ал жеңімпаз тек бөліктер сериясында анықталды. Тимур Шингареевтің дәл соққысымен қарағандылықтар екінші ұпай еншіледі. Ал сарыға қақпашы Жәкен Ибрагимов бұл ойында соғылған 32 шайбаны кері қайтарды. Что две игры, это были игры до одной ошибки. Екі ойында бір қате болды. Біз овертаймда бөліктерден әп жеңіске жеттік. Горняк өте жылдам, мықты шебер ойнайтын команда. Бұл ұжыммен ойнау өте қызықты. Ал жанкүйерлеріміз бізді үнемі қолдап дем беріп жүреді. Біз сіздердің үміттеріңізді ақтауға тырысамыз. Жеңіс құтты болсын. Хорошие боевые игры. Жақсы тартысты ойын болды. Жігіттерге еш ренішім жоқ. Қатарынан өткен матчтарда төтеп бере алмай қалдық. Әрине, кемшілігімізді де мойындаймыз. Оны күнделікті дайындықтарда пысықтадық. Қарсыласымыз да мықты команда. Қақпашы да талай шайбаны қайтарды. Негізі жақсы ойын өтті. Матч қорытындысында Қарағанды командасы 14 ұпай жинап, енді Өскеменнің Торпедо командасымен бірінші екінші орынға таласады. Еліміздің қазіргі чемпионы Көкшетаулық Арлан 13 ұпаймен үшінші орынға тұрақтамақ. Келесі ойындарды сарыққа тағы да өз мұз айдынында өткізеді. 12-13 қазанда қарағандылықтар Ташкенттің Хумо клубымен кездеседі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге айтарымыз осы, егер қандайда бір қызық ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефон бойынша хабарласуыңызға болады. 1-ші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.